Ау, ағайын, мені көріңіз, мені бұлтырда осындай, тап осындай ауыру болды бұлтырда. Мені бейілді бастап ауыру батырғанда, мен өзі Исатай өңіріндегі додырларға қабарладым, бірақ әлі додырлар келе қойған жоқ. Ал енді шетелдерде бір айу өлсе, бүкіл ел болып сулап, соның манағы диагнозыз деп, сол неден өлді, соны бүкіл мемлекетке айтып атады. Ал енді біздің мынау жалғыз бағып отқан малымыз өлсе, оған мемлекет мән бермейді, бұғалай. Я, мен мысалға былтырда айттым, кредит алдық, не алдық, ал соны төле дейді, ал төлейік десек малдың ұсқыны мынау өліп жатқан, ал қандай диагноз бар, оны мемлекет әлі айтылған жоқ, ал осы жылқыларды сақау дейді, ал мынау 7 жасар жылқы мысалға өліп тұрған, бұғалай. Ал елден сонда мемлекетке көмек жоқ, сонда біз малды қалай өсіреміз, ауыл шаруашылығы қалай дамиды. Осыдан мен 4-5 күн турысында айттым, ал мал ауырып жатыр деп. Ал бүгін ауырып келген мал, мені таңертең ауырып келді, өзі мен түн ортасында қайтадан өліп отыр. Ал қолдан келері жоқ. 28-інде айттық, бүгін неше күн болды. Ал енді құдықтан көріп жатырмыз, құдықта манағы не болып жатыр деп, бірақ енді жұрттың бәрінің де манағы сол ішіп отқан суы ғой енді.